жарнамадан оралдық және де ортада Арина. Аринаның айтуы бойынша Абай сыртта қандай да бір шаруалармен келе алмай қалды, бірақ кездесу болып жатыр. Солай ғой, Арина, иә? Иә, дұрыс айтасыз. Және де жалпы ғана кездесу болды. Иә. Сөйлестік, соны айтты, маған келе алмайтын түсіндірді. Күтесіз ба деп айтты. Мен айттым, мен нақтысын іш нәрсе деп айта алмаймын деп айттым ол кісіге. Сөйлеп болды. Сол ғана болды. Сол ғана дейсіз, иә, Айсұлтан. Жоқ, Аусақам негізі жалына мен келмей қалдым шы, бірақ сонда да сәл негізі Аринаны түсінбей жүрмін шы, то үміткері, то Тимур негізі бәрін тоқтаттым дегенмен, негізі бізге жанымызда жүргеннен көрінеді ғой, тоқтаттым дегенмен әлі сөйлеуін тоқтатпаған, жанынан бірге екеуі бір бірінің жанынан шықпайды негізі. Қой қой, жанынан шықпайды деген әңгіме болмасын енді. Біз Саш тамақ ішкен кезде де біз екі бөлек тамақ ішкенбіз бағана. Бізде ондай жоқ, прямо жақсы. Балсаханым, айта кетейінші, мен негіз бар ғой. Шын, негіз Айсұлтанның сөзінің жаны бар, бірақ қазір ондай бір әңгіменің керек жоқ, бұл жерде ешкімді ақымақ қылыпшы. Негізі мен көріп жүр ғой, ешкімді ақымақ қылып ондай нәрсе емес. Тимурмен бургер жеп, Тимурға үміт беріп, Тимурмен жүрген рас па? Рас. Одан кейін шығып, Тимурдан кейін Абаймен кездесетін рас па? Рас. Біреуге беріңді ұстаттық, бүйтетін қыздардың қатарынансың ба? Анау мынау деген пікір айтып. Тұра тұрсай, айтып аласың, Тимур. Не демекшің сен сонымен? Бүйтетінің үйтетінің деп Арина не демекшің сен? Тимур! Мен жақындаймын. Мен жақындаймын Аринаға. Тимур? Не? Есін жинап сөйлесің ба? Есін жинап сөйлеймін ба? Есін жинай алмаймын. Че там? Есін жинап сөйлесің ба? Тимур, сыртқа шығып кетіңіз, өзіңізді ұстай алмасаңыз. Айтсын ел пікірін. Бауырсақан, пікірімді айтып тастайын. Пікірімді соңына дейін бітіріп тастайын. Шынымен де сондай ситуация, сондай бола ма? Тимурмен кездесем ба? Күндіз басқа қыздарға беліңді ұстаттың, бүйттің, сүйттің деген пікірді айтады ғой Арина, дұрыс па? Бірақ өзіне сол қыздығына, қыз балаға сол сай ма мысалы? Бір күнде екі жігітпен кездесіп жүрген деген мысалы. Қандай адам көрген? Қазір міне видеосын көреміз, Тимурмен бургер жеп отқан, бір жерде жүрген видеоларын көреміз ғой, дұрыс па? Одан кейін Абаймен жүрген жерін көреміз. Не ол, не әңгіме? Онда өзің соответствовать ет өзің айтатын пікірлеріңе. Бұндай нәрселер керек емес деп ойлаймын. Өтіріктен ақымақ қып, біз екі бөлек оттық, біз бүйттік, біз сүйттік, біз тупой емес, біз бұл жерде отырған бар ғой. Просто сол нәрсені айтқым келіп отырған осы. Яғни көзге айдан анық көрініп тұрған нәрсені жасыратын несі бар? Әрине, әрине, ода тұрған несі бар. Балауса ханым, мен айтсам болады ма осы жерде? Негізі алдыңға дейін осы жерде кім Тимур хатын алып келіп әрекеттерін жасап жүрді ғой енді. Ол уақытқа дейін Тимур мен Аринаның арасында мен бір достық сияқты, білмеймін, достықтан да мүмкін көбірек бір отношение байқап жүрдім да. Бірақ осы жерде негізі көбінесе осындай екі қатысушының әңгімесі қозғалғанда біз қыз жақты да кінәлап, қыз жаққа да айтамыз негізі сен шынымен де өзің повод беріп жүрсің деген сияқты. Бірақ мен білмеймін, Аринаның қасына Тимур жақындағанда мен қанша рет көрдім, Арина ұрып жібереді да, былай грубо говоря, итеріп-итеріп жібереді. Ол білмеймін мен. Айбек, Айсұлтан, сендер өздерің сағат нешеде келетін адамсыңдар мысалы дайындалуға? Сендер қайдан білесіңдер олардан қай жерде кіммен тамақ жеп жүргенін? Сен білесің, мен сағат 10:30-да келемін. 11:30 негізі келу керек, мен 10:30-да келдің. Екеуінің бірге тамақтанып, бірге құшақтасып жүргенін көрдің ба? Даже Арина бір зат алу керек па? Тоқташы, жоқ, бұл жерде андай қылады да, қыз бала ортаға отырып қалды ма, Тимурға сендер ештеңе айтпайсыңдар да, хотя Тимур барлық нәрсені істеп жүрген, Тимур жақындап жүр, Тимур құшақтағысы келіп жүр, Тимур сөйлескісі келіп жүр. Ал бірақ ол қыз ештеңе кінәлі емес, себебі осы студияның айналасынан алысқа бір жерге қашып кете алмайды ол Тимурдан қашып. Жоқ, бұл жерде суйт дұрыс. Тимур жақындап жүр, Тимур барып жүр, Тимур шақырып жүр, Тимур тамақ. Бірақ стоп қоятын бұл жерде қыз ғой, дұрыс па? Стоп қоятын қыз. Мен даже сен осы жерде стоп қоясың. Бүкіл адамның алдына стоп қоясың да, шыққаннан кейін стопыңды сен наоборот пайдаланасың. Мен енді айтып бітейін. Сен үйгеміздің арамызда болған әңгімеде сен болған жоқсың, Айбек. Мен Тимаға қалай ауыр сөйлейтінімді, қалай орнына қойып тастайтынымды сен болған жоқсың. Сен мына жерде ақылын сұрап маған ақыл айтасың, бүйтесің, сүйтесің деп айтпақ қой. Ақыма айтпақ қой, сен емес маған ақыл айтатын. Аха. Просто енді сәл пәл. Мен өзіме өз жүрген жүрісіма всегда отчет беретін қызбын. Сендер маған келіп айтатындай екі еркексіңдер, бүгін кешіп келдің, сен вообще сағат бірде келген адам. Жарнамада көріп жүр ғой, жарнамада. Мен көрдім жарнамада. Кім таңертең келіп? Мен белімнен ұстаттым ба? Тоқта, мен белімнен ұстаттым ба? Тұра тұршы, тоқта, мен бітірейін. Мен белімнен ұстаттым ба Тиманы? Менің қолымды ұстап жүр ма Тима? Видеоларда көріп жүрсіңдер ма ол нәрсені? Ол нәрсеге мен Тимаға рұқсат бермеймін ол нәрсе. Жоқ, Арина, қазір қара. Тамақ ішіп жатқанбыз мына жерде. Кім тамақ ішпей жатыр? Жоқ, тамақ ішіп жатқанда айтып жатқан жоқпын, мен сендерге тамақ ішіп жатқанда айтқан жоқпын. Бұл жерде сөйт, қазір мен жарайды кешіп келдім, иә, ол мен жарнама барысы бар, эфирден шыққаннан кейін нәрсе бар, көрген көзде айып жоқ дейді. Көрген көзіммен айтып жатырмын мен сендерге. Өтіріктен сен осы жерде стоп қоясың, базар жоқ. Бірақ сыртқа шыққаннан кейін сендердің стоптарыңды көріп жатқан жоқпын мен. Бірге жүрген Арина мен Тимурды көремін, бірге жүрген Абай мен Аринаны көремін, Арина мен Абайды көремін бірге. Екеуің осы жерде тұрасыңдар да мен стоп қойғам, сен жасып аласың, дұрыс, сен Тиман сон
boyunca sürüp tasladın. Bırak Tima sen jaksı görüp janına barıp jürgen çıkar. Bırak sol sözünde dakansa turatın bolsaң, bul ahmak emes, bul da şıgatta. E boptu. Kız kurusa da osağan jakındamay koyunçı deydi. Значит sen sırtta ümit beresin. Sodan keyin bul jigit ümitin üzbeydi. Dırs pa? Sırtta ana jigitke de ümit beresin. Ertең bir aptadan keyin keledi ol. Osı yerde ötürükten bitip akılsıp, просто ондай ақылдарыңды айтпай қой қыздарға. Өзің соответствовать ет, өзің жасап. Рұқсат болса баласаған. Рұқсат болса мен қазір жынданып кетіп отырмын. Валлахи бір бәле айтайын көрші. Үлкен азаматсыздар, сабырмен сөйлеңіздер. Бірден айтайын. Еркекше үйтіп Аринан тарапына мына жерде отырған бір жігіт амал барынша сөйлемей қойыңдар. Сөйлейтін болсаңдар, былай қарасаң да ақ пен арасын өзім ажыратып берем. Сендер бүйтіп айтып отырсыңдар енді, сендердің көздеріңде былай көрініп отыр енді Арина кінәлі сияқты. Мен айтып отырмын, мен өз қателігімді мойындап отырмын. Мен жақындаймын Аринаға. Егер де жігіттер именно сен Айбек, сенде сондай бір махаббатқа құлшынысың, ондай бір упорың, напорың жоқ болатын болса, бұл жерде басқаларды кінәлап, сен үйтпей қой, сен бүйтпей қой деудің қажеті жоқ. Шынымен маған ұнай ма Арина? Мен бәрібір де бұл қызды қаратам. Қалай болсын болмасын мен бүйтіп, а, маған жоқ десем мен, а, бопты маған жоқ деді ғой, бетім қақытсады ғой деп мына жерде мен отырмын. Көрдің ба, Тимур, сенің осындай қылығыңның кесірінен қыздың артына сөз келіп отыр. Көрдің ба? Стоп. Сенің осындай қылығыңның кесірінен қызға әңгіме айтып отыр. Сен егер соответствовать етіп сондай сондай махаббат үшін күресетін адам болсаң, осы уақытқа дейін ана жігіт келмей тұрып, ана жігіт бүйтіп қызбен сен қалай жақсы көретін қызың, жақсы көретін қызың басқа бір жігітпен тамақ ішіп отқан көріп күліп отырып, қалай сен оның жанына барып құшақтап артынан жүгіріп жүресің? Тимур, мен жігіт басымен үйтіп жүре алмас едім. Либо мен оны барғыламын, либо жоқ қылатын едім бауырым. Ол енді сен ғой, Айбек. Дұрыс қой, енді сенің көз қарасың бойынша ол дұрыс, сен барғыласың жоқ қыласың енді білмеймін ғой. Әлі күнге дейін бір ара қатынас сен қарқымағанда маған сен осындай пікірің маған қарағанда сен айтқаның орынсыз. Бірақ мен былай айтып кетейін қазір. Сен айтып отырсың ғой, бірге тамақ ішеді ана мынау. Иә, дұрыс, бірге тамақ ішеді. Мен бұл жерге гүл алып келгенімде, анау алып келгенімде ол үміткерге дым қаты жоқ. Мен өз кінәмді енді мен ара қатынасқа қадамдар сыртта жасап осы жерге енді сезімді білдіремін деген күні, гүл алып келген күні осы үміткер келіп қалды. Түсініп отырсың ба? Мен бұл жерде ол үміткер келгеннен кейін әрекетін жасағаным жоқ, Айбек. Түсініп отырсың ба? Мен саған нені жеткізгім келіп жатыр? Жоқ, мен сенің не жеткізгім келіп жатқаным бар ғой, уже түсін. Бауырсақан, мен 5-ші маусымнан бері бұл екі махаббаттың уже историясы бар ғой, тура осылай. Тура осылай мен келген кезде айтқам, үміткер қалай келеді, Тимур солай басталады. Просто осындай нәрселеріңмен жарайды, екеуің екі жаққа кетсеңдер де, қосылсаңдар да мен оған маған келіп кетер ештеңе жоқ. Әрине қосылғандар маған жақсы. Бірақ Тимур, сен егер бар ғой, көрдің ба? Аринаға айтпай қойыңдар, бітпей қойыңдар дейді. Аринаның өзі де әңгімесін айтады, біз әрқайсымыз пікір айтуға міндеттіміз деп айтады ғой. Дұрыс па? Каждый пікір айтуға міндетті. Ол да өзінің пікірлерін батырып айтады ғой. Айтады ғой. Сен де бізге, сен де басқа қатысушыларға пікіріңді айтасың, дұрыс па? Енді бірақ Аринаға пікір айтып жатқан кезде, мен лично Аринаға пікір айтып жатқан кезде, просто ондай әңгіме керек емес та. Сендер Аринаға бүйтпеңдер, сөйтпеңдер деген нәрсе ондай керек емес. Пікіріңді айт. Мен саған оған жоқ деп жатқан жоқпын, бірақ артық кетпей кетіп қалма. Одан алдында білеміз ғой, Айбек, сенің білеймін, тілің сәл ащылеу деші, ащы шағып сөйлегеннен кейін менің Аринаға сөйлеген әрбір сөзің маған екі есе қатты тиіп жатыр да, мен соған ашуланып кетіп жатырмын. Жоқ, сен қазір Аринаға кімсің? Аринаға сөйлемендер дейтін кімсің? Қара, сол сұраққа жауап бересің ба? Алло, какая разница деп мен саған сұрақ қойып жатырмын. Саған какая разница? Какая разница деген жоқ. Қара, мен айтып жатырмын. Бір-бірімізді тыңдап сөйлейік. Менің қателігім үшін мен салғасып жатқан жоқпын ба осыған? Или ештеңе істеп жатқан жоқпын, спокойно отырмын. Енді сізге сұрақ қойып тұр ғой. Сен кімсіз Аринаға? Менің кінәм. Мен жақындап қойғаным үшін сен сияқты пенделіктер бұған сөз айтып жатыр да, мен соған жынданып жатырмын. Бұл жерде Тимур, Айбекті сіз қазір бірден негативті қабылдап отырсыз. Бірақ шындығына келгенде, егер де абыройын ойласаң, жақындама, сен кім едің оған? Мен маған әдемі жеткізсеші, Тима, сен маған бауырымсың ғой. Мен саған былай жеткізейін, қарашы достым. Елдің бәрі сіз ойлағандай болмайды. Дұрыс қой, Бауырсақан, дұрыс қой. Қазір мен былай негізімен жақсы ниетте сөйлеп отырмын ғой жаңадан бері. Бұл бұндай пенделіктер, мынандай деген сөздерді мен өзім тарапыма негізі қатты қабыл. Мен негізі қатты провокацияға берілетін адам емеспін, Бауырсақан. Бірақ, Тима, мен саған былай айтайын, кішкене балалығың таста болды. Балалығыңды тастап, нормально сөйлеп үйрен. Просто нормально сөйлеп үйренбесең, просто арты жаман болып кетуі мүмкін, бауырым. Мен саған бауыр ретінде, іні бауыр ретінде мен саған нормально әңгімемді айтып отырмын. Іні бауыр ретінде? Аға бауыр ретінде мен саған нормально әңгіме айтып отырмын. Егер қабылдасаң, қабылдадың осы нәрселерді. Мен саған қатты қазір мен Арина тарапынан сен мынандай да мынандайсың деген нәрсе айтып жатқан жоқпын. Сен айтқаннан кейін сенің тарапың айтып жатқан жоқпын. Сен болса да, болмаса да, болмайтын нәрсеге жынданады да просто. Мен айта кетейінші, осы жерде жалпы мен не түсініп отырмын қазір, мен былай айтайыншы. Айбектің айтқысы келіп отқан не? Бұл жерде Тимурға да, Аринаға да екі тарапта бірдей сөйлеп отыр. Просто үміткердің уақытын алмаңдар деп отыр. Екеуің түбі қосыласыңдар. Біз оны бәріміз айдан анық білеміз. Неге келіп алып мына жақта
не қосылақты жындығылады, не көрерменді жындығылады, как будто бір қосылмайтын адамдар құсап, мына жерде кәдімгі жүретті, бірақ ортаға шыққанда, жоқ, біз үйтіп жүрген жоқпыз, жоқ, біз сөйтіп жүрген жоқпыз деген әңгіме айтады. Айбектің жеткізгісі келіп отқан сол нәрсе, үміткер просто келіп уақыты кетіп жатыр да мына жерде. Босқа үміттеніп жүр Аринаға, бірақ түбі біз бәріміз көріп жүрміз. Арина мен Тимур Пальбом қосылған кезде үміткерлер одан кейін қалай келеді бізге? Екі осылар жұптар бір-біріне үйістіп қосып жүрсе, значит, олар түбі қосылады, онда біз бармай-ақ қояқ деген ой оларда қалыптаспас үшін айтып жатыр да. Айнұр, Балауса ханым, мен бұл тұста келіспеймін. Неге десеңіз, Аринаның алдында көңілі қалғаннан кейін қалай Тимаға тоқтау қойып жатқанын мен өз көзіммен көрдім. Және де Тима ол ана тоқта деген нәрсеге көнетін жігіт емес. Жаңа айтып жатыр ғой, қыз тарапынан тоқта десе, мында жігіт болып қаншама адам болып отырып, Тимаға қой, қой деген сайын ол бәрібір қоймайды. Ол жақсы көре ма, ол соңына дейін барамын дейді. Ол соңына дейін күресу үстінде, одан өзімен өзі күрес болып жатыр. Ал Арина ол өзінің бағын ашуға, өзінің жолын табуға жан таласып жатқан қыз. Неге? Себебі адамға ауру махаббаттан шығу оңай емес. Және де Арина сол нәрседе күресуде, сол түсін түсінсеңіздер, оған да ол даже көтеріп те алып кете салады. Тима сондай да өзі бетіп, жоқ сөйлеспеймін десе, жоқ дейді, көтеріп алып кете салады, жоқ сөйлесесің деген сияқты. Кәдімгі сондай әңгімелер бұларда. Сондықтан менің ойымша Аринаны бұл жерде жазғыру дұрыс емес. Ал Тиманкі ол Аринаны жақсы көргендіктен ол сондықтан жан таласып қорғап жатыр. Мүмкін шектен тыс шығар, иә. Құрметті көрермен, бізде дәл қазір жарнама. Жарнамадан кейін Арина неге үнсіз, айтары бар ма, жоқ па, жарнамадан кейін. Мен жарнамадан оралдық, ортада Арина және бізде жарнамаға дейін енді біраз талқыланып жатыр ғой қатысушылар. Сөз жаңа кімде қалған еді Айнұрдан кейін? Бекзат. Жаңа мен былай айтқым келіп тұр, айда айтып отыр ғой енді үміткердің үміті ақталмай қала ма деп қорқып жатырмыз деп отыр ғой. Енді айтамын да, мен үміті бар, шынымен күресіп жатқан үміткер көріп тұрған жоқпын бұл жерде. Если шынымен күресетін болатын болса, мысалға Тима әрекетін істеп отыр ғой. Тима әрекетін істеп жатыр, Арина қайтады, звондайды, барады деген сияқты ғой. Шынымен де күресіп жатыр да, ал үміткерге ешқандай бір жоғалтатын ештеңе жоқ сияқты, иә, эфирге келмейді деген сияқты. Енді қатысушылар айтып жатсыз ғой сіз, иә, енді қайта-қайта келеді деп. Шынымен де Тимур келгенде, жақындағанда, сізге жақында бір білмеймін көндіргенде не деп айтады, не дейді сізге? Арина, маған бір мүмкіндік берші, болды, осы мен последний раз саған уәде беремін. Если тағы мен сен өміріңде бір қателік жасайтын болсам, мен өзім сенен кетемін, Арина. Мен сені жоғалтқым келмейді, мен сенің қасыңда қалғым келеді деп маған айтады да. Мен басқа ешкімді көре алмаймын, өзім қасымда басқа қыздарды көре алмаймын деп. Ертең сен маған жоқ десең де, мен жобада отыра алмаймын сенің қасыңда деп маған айтады сол нәрселер. Соны айтады, иә. Ал Абай не дейді бұл ситуацияға? Қазір эфирден көріп жүр, өткен жолы. Негізі былай, Абай екеуміз прям күшті сөйлесеміз деп айта алмаймын. Абай жазады, жазбай қояды. Вообще бір күн полностью жазған жоқ, мен өзім жаздым Абайға, типа қалайсыз, неге жоқ болып кеттіңіз деген сияқты. Одан кездескен кезде, вот предпоследний кездескен кезде мен Абайға айттым, Абай енді ашық сөйлесіп жатырық қой, ашық айта берейін сізге, менің ойым сіз маған шын ниетпен келмеген сияқтысыз деп мен оның бетіне айттым да оған. Неге? Білмеймін, андай шын ниетпен келетін адамның несі басқашалау, подходы басқашалау болады ғой. А оныкі кішкене подходы басқашалау. И ол маған түсіндіріп берді, просто мен андай адамның үстіне бүйтіп баса бергім келмейді, саған еркіндікті беремін негізі, сол үшін андай қылып, сол үшін жазбаймын, сол үшін не істемеймін, хабарласпаймын деген сияқты сондай әңгімелер болған. Балауса ханым, мен осы жерде Бекзатқа жауап бере салайыншы. Жалпы айтып жатыр ғой, Тимур енді бәрін істеп жатыр, үміткерін үміттеніп жүрген үміткер көрген жоқпын деп. Не істейсің енді, Абай келіп Тимурдың басын жұлып алсын ба мына жерде? Ол істейтін нәрсесін істеп жатыр, сыртта кездесу ұйымдастырып жатыр. Әр нәрсеге қарамастан, Тимур мен Аринаның осындай нәрселерін көргеніне қарамастан, ол келіп жатыр, Аринаға көңілін бөліп жатыр. Ол басқа не істейді енді? Жоқ, мен айтамын да, Балауса ханым, мен жаңа Аринаның өзі айтып отыр ғой, бір күн жазады, бір күн жоғалып кетеді деп. Осы мен қатысушылар түсінбей жатырмын да, бағанан беріше наоборот, біз бұл махаббат мекені, біз махаббат көріп тұрмық қой. Есесі махаббат болмаса, Арина Тима үшін, Тима Арина үшін жыламайды бұл жерде. Қанша көз жасы кетіп жатыр шыныменше. Андай наоборот, сендер айтасыңдар да, былай екеуің түсінбей жатыр, сыртта бүйтесің, іште бүйтесіңдер. Наоборот, махаббат көріп тұрып, біз неге махаббат қоспаймыз? Балауса ханым айтып отырмын да енді, махаббат көріп тұрып, неге екеуің қоспасқа, екеуіне жаңа жақсы тілек айтпасқа деген. Мен сол үшін Бекзат айтқан жоқпын ба? Сендер түбі қосыларсыңдар, сол үшін үміткердің уақыты. Жоқ, сендер просто негатив айта бересіңдер да. Негатив емес, ол по факту нәрсе, ол объективный пікір, көріп жүрген нәрсемізді айтып отырмыз біз. Ол түбі қосылады ғой ертең, дұрыс па?
Абай үмітсіз қалады. Уақыты кетеді. Жоқ, Бекзатжан, былай ғой, саламатсыз ба, Баласаған тағы да. Қосылатын бір қосылайық деп атсың ғой, себепкер болайын деп отырсың ғой. Енді аренаның өзі себеп бермей жатыр ғой оған. Итерет деп атыр міне, ағырке көрген айтып отыр да. Бірақ енді жарайды ол, қол мен итеретін шығар, сөзбен айтатын шығар кетті, бірақ көзін естейміз Баласағаным. Көзінде тұр ғой Тимур деген. Мен сөйлеп отырайын. Ақиқаты солда ертең арена барлығы негізіші, андай қол бәрі істегенмен бірақ көзіңнен көрініп тұр ол нәрсе. Тимурға деген көз қарасың. Дұрыс қой, Сержан бұл жерде деген. Сондықтан саған Айбектің жеткізгісі келіп отқаны, просто бір-біріңді алдамай, ана үміткерді босқа анандай үміттендіріп. Мысалға, жаңа кім Айда сен айттың ба? Әрекетін істеп отыр сыртта депші. Және де кім біреу айта, сен айта кеттің ия? А жоқ, Арина айта кетті. Маған шын келмеген шығарсыз деп. Енді Арина, сенің көзіңнен үміткерін көріп болған ғой жа сенің Тимурға деген сезімің бар екен. Ары қарай мен мысалға Абайдың орнында болсам, мен қыздың көзінен басқа адамға сезімді көріп тұрсам, мен смысл көрмеймін ары қарай ол үшін күресуге. Просто бақыт тілеймін деп. Я соны көре тұрған Абайдың да сағы сынған сияқты, өткен деген Аринаның да сөзінде мысалға өткенде айтты ғой, менде үміт болды, қайттан қосыламын деген, мысалы осы жерде тойымды істеп тұрмысқа шығамын деген. Тимурдың әрбір сөзін естіп отырмыз ғой, мәжіқті деген Аринаға сезім бар, Аринаны жақсы көремін, Аринаның өзі де айтып отыр мысалға, басқа қызды қасына елестете алмаймын деген соң, мүмкін деген жаңа келмеген себебі де сол шығар, Абайдың деген жаңа жұмысты сылтауратып деген, жоқ келе алмаймын деп мысалға да. Айтпыз деген таныстықта көріп жатырмыз, мына жерде ешқандай интерес жоқ Аринаға деген. Өткенде бір TikTok желісінен байқап қалдым, түнгі сағат 2-де ма, 3-де ма жаңағы неден шықты, актуалдан шықты сол кезде деген басқа бір қызбен деген жаңа тәтті әңгімесін көріп қалдым да Абайдың ше. Абайдың иә. TikTok желісінде жаңа стримде отыр екен да, сонда деген байқағаным басқа бір қызбен әдемі тәтті әңгіме айтып отыр да. Сол үшін жаңа Тимурдың әрбір айтқан сөзін мысалға Аринаның да жүрегіне жетіп тұр ғой, сол үшін деген жаңа Аринаға айтқым келеді Тимурға бір шанс беріп көрсе деп. Балауса ханым, мен айтсам болады ма, ол жерде енді бар ғой, жаңа TikTok желісіне кіріп жатыр деп жатыр ғой. Енді ол баланың бұл күнге дейін өзінің бір өмірі болған, мүмкін құрбысы шығар, мүмкін жаңағы киноға түсем деді, сол жердегі бір білмеймін подругасы шығар да, өзі жоқтың көзі жоқ деп. Ол жігіт итак бұл жерде анау проигрышный вариант дейді ғой, сондай вариантта тұрған жігіт та, ол үміткер, ол бұл жерге үміттеніп келіп отыр да. Оны керек емес, Адыл сен білмейсің ба шындығын, ол кім деген сияқты. Ол жігіт шын келген жоқ, өтірік келді деп, ол бір Құдай біледі. Бірақтан мен жаңа Тимурдың позиция ғана мен бұл жерде андай қылады да, бір осы жерде отырып Аринаға біреу пікір айтса, Тимур ашуланады да, андай қып сендер оған олай сөйлемеңдер деп. Бірақ сөйлеткізіп жатқан Тимурдың өзі. Тимур алыс жүрсе, Аринаға тиіспесе, ондай сөзді мысалы өзінің жақсы көретін қызына келмейді. Жаңағы жерде Тимур енді өзі шығып кетті, өзіне айтқым келіп еді, бүйтіп пенделек сен сөйлеме, сен араласпа деген әңгімелерді айтады да, қателік істеп тұр ма? Өзі былықтың бәрін өзі істеді, қызды ренжіткен өзі, қызды жұлқитын өзі, білмеймін көтеріп алып білген жерде апарып тастайтын өзі да, бірақ алады екен да, қатысушыларға айғайлайды екен. Мен ойлаймын бұл жерде кінәлі бір адам бар, үміткер де емес, Арина да емес, ол Тимур ғана болды. Жоқ, Балауса ханым бұл жерде айтатын болса, проигрышный вариантта үміткер дейді, үміткер наоборот выигрышный вариантта, Арина оны таңдап деген үміт беріп отыр ғой. Мысалға да Тимурға жоқ деп Арина онымен таныстық үстінде мысалға. Ақырке ситуацияға байланысты айтып отыр ғой. Бәрібір де Аринаның көзінен Тимурды көріп отыр. Ол жанның өзі соған келіп, жаңағы көніп келіп отырғанның өзі оның қатысы жоқ қой деп сол жағынан айтып отыр. Балауса ханым рұқсат па? Мен негізі мен де Абайға қатты сеніп тұрған жоқпын. Себебі осы жақында бір TikTok желісінен бір видео байқап қалдым. Фан жасағандар видеода біздің Аида және Абай екеуінің видеосын қосып қойып деймін да. Сосын Аида ма кәдімгі Аида, иә кішкентай Аида. Сол екеуінің видеосын қосып қойыпты да, фандар мен түсінбедім неге екеуінің видеосын қосты дегендей. Сосын инстаграмнан бүйтіп байқап қалдым, екеуі бір біріне жазылған екен. Және Аидадан сұрағым келіп тұр, Аида сен негізі Абайды танисың ба, араласасың ба? Жоқ, ондай бір айтатын әңгіме емес ол Балауса ханым. Мен өзім де андай енді фан аккаунты бар екен да өзінің Абайдың, соған мен видеоммен Абайдың видеосын қосып андай бір махаббат видео жасап қойған екен да. Мен оны өзім де осы жақында ғана көрген болатынмын. Сосын комментария жазып кеткен ол жаққа, содан кейін Абаймен инстаграм желісінде бір бірімізге жаңағыдай подписаться еткенбіз. Сондай болған. Және де демек бір бірлеріңізді оқисыздар, танисыздар, иә? Иә. Бірінші ол кісі жазылды ма сізге? Ау? Ол кісі жазылды ма сізге? Сондай болған. Абай. Сосын мен взаимно жаздым. Ол кезде енді ол кезде вообще Арина да жоқ бұл жерде. Ол мүлдем жобаға келместен бұрын. Жобаға келместен бұрынғы болған жағдайда. Және мен тағы айтқым келеді, бірақ шынымен де бүйтіп қарасаңыздар, Абайдың бір таңдауы Арина емес. Менің ойымша бір андай
алдында Гүлнұрдан да естіп қалдым да, Гүлнұрға де лайк басқан екен Instagram желісінен. Және бір рет мен андай бір рилс салған болатын да, Айнұр ханым андай бір ойын сауыққа барған екен, ойын сауық жерге. Соны мен өзіме алып кеткен ғой, сторисма сол кезде Абай маған жауап берген да, мына жердің маған адресін тауып беріңізші депші. Сосын мен Instagram желісінен жіберген кезде бірге барып видео түсіріп қайтпадық па деген әңгімелер болған маған. Сізге ма, Гүлнұрға ма? Сізге. Маған солай айтқан болатын да. Мен сол үшін де алдында Абай келген кезде қандай таң қалып қалдым да. Бұл кісі шынымен де аренаға шын көңілмен келді ме, әлде жай ғана бір өзін көрсету үшін ба деген сияқты ой келді. Иә, баласы енді қызық. Сіз бір ақпараттарда әбден бір неше күн өткеннен кейін айтып отырасыздар, танитындарыңызды. Қазір мен Аидан түсінбей жатырмын да, бағана басқашалап сөйледі да Аида, ал қазір басқашалап сөйлеп жатыр. Сонда сен Абайдан үміттісің ба? Жоқ, я поняла. Мен үміттісім, Арина. Қара, мен үмітті болатын болсам, бірінші күні келіп Аида. Бірінші күні келген кезде-ақ мен Абайдың өзіне айтатын едім да, Абай мынау не тірлік деген сияқты ше. Бірақ енді бүгін айтып отырсыз, неге айтпадыңыз сол? Жоқ, бағана Аиданы айтқан сөзі үмітті ақтай қалмайды деген сияқты үмітпен айтты. Ал қазір Аида микрофонда алып, типа шын ниетпен келмеген сияқты деген сияқты әңгімелер болып жатыр. Қара Арина, мен кішкене Аиданы түсінбей жатырмын. Қара Арина, видеоны жасап жатқан мен емес. Иә, Арина. Және де маған ондай нәрсені предлагать еткен де мен емес. Абай маған үмітті болмаса, мен Абайға үміттенбеймін ешқашан да. Неге онда сен қазір Абайды жақтайсың? Мен бұл ситуацияны бір-біріміз тыңдайық. Не үшін қазір айтып жатырмын бұл ситуацияның бәрін? Себебі шынымен де Абайдың мына жерге не себепті келгенін де білмейміз ғой, бірақ үміткер ретінде біз сыйлаймыз. Үміткер ретінде сыйлаймыз, дұрыс па, Арина? Просто так келіп үміт ақталып қалмаса екен деп. Ақталмай қалмаса екен деген сияқты әңгіме ғой. Иә, Балауса ханым, осы жерде мен де өз пікірімді айта кетсем, енді Абай жайлы былай айтқым келмейді, өзі жоқтың көзі жоқ деп, өзі келген кезде былай талқылаймыз. Ал Тимур мен Аринаның жалпы арақатынасына келетін болсақ, негізі бізде байқап жүрміз ғой. Былай айтады, типа, стоп қойдым деп араласпаймыз деп бар ғой. Бірақ шынымен де эфирден кейін как будто олар шын жұп, қадымғы жұп сияқты көрінеді біздің көзімізге. Былай шынымен де Абайдың да үміті ақталмай қалады деп, иә. Балауса ханым, мен осы түсінбеймін деп айта кетейінші, енді қарап отырып қой, бір бірін ұнататын көріп тұрық та, енді жан жақта бет мінездерін көрсетіп ашуланып кіріп шығып ше. Мен Арина саған былай сұрақ қояйыншы, сен жалпы өзің өміріңді Тимурсыз елестете аласың ба? Өміріңді. Осыған жауап берші қазір нақты. Қызық сұрақ екен, өте қиын да сұрақ сияқты, иә, бірден жауап бермегеніне қарағанда және де ойланып отырған сияқты. Құрметті көрермен, бізде жарнама және де дәл осы сұраққа Арина қалай жауап береді, бірге білеміз.